Ол жеңіс жолында талай сынақтар мен қиыншылықтарды көрді. Жеңілістен кейін аяғына нұқ тұрған таулы өлкенің қыраны бүгін батыл да өжет қайсар мінезімен танылған чемпион туралы айтатын боламыз. Ислам Махачев Дагестанның Махачкала жерінде 1991 жылдың 27 қазанында дүниеге келген. Таулы өлкенің табиғаты мен ата дәстүрінен келе жатқан спорт түрі оның алдағы өміріне үлкен септігін тигізді. Ол 7 жасынан таеквондоға қатысып, кейін еркін күрес және самбомен жалғастырды. Уақыт өте бауыры Абубакар Нұрмағамбетовтың шақыруымен ушу сайндымен айналысты. Жігіттер Махачкаланың 38-ші мектебінде оқыды. 4 жыл ушу сайндамен айналысып, алғашқы жетістігіне қол жеткізді. Жаңа хушетке көшуіне байланысты ушу сайнданы аяқтауына тура келді. 1-2 жыл ол футболмен де айналысып, республика арасында ішкі чемпионаттарда бағын сынады. Бірақ та Ислам күреске қайта келді. Ол Хабибтің ММА-дағы жетістіктерін көріп, содан шабыт алып, алға үлкен мақсат қояды. Солай ол Хабиб Нұрмағамбетовпен бірге оның әкесі Абдулманап Нұрмағамбетовтан тәлім алады. Жаттығулармен бірге жоғарғы оқу орнында қатар алып жүреді. Таңғы 6-да тұрып, жеңіл кросстан кейін сағат 9-да сабағына үлгеретін. Оқудан шығып, сағат 5-те тренировка басталатын. Және кешкі 8-де шығып, автобусқа үлгеру керек. Кей кездері үлгермей, ауылға сағат түнгі 10-да жететін. Солай 3 жыл уақыт өткізді. Басында жарыстарға бара алмайтын, себебі оқу тәртібі қатал болатын. Жарысының бүкіл қаражатын әкесі Рамазан көтеретін. Кейін бұлай жалғаса бермейтіндігін ойлаған Ислам жұмысқа тұрады. Ең алғашқы жұмысы күзетші болатын. Абдулманап Нұрмағамбетовтың айтуынша, Ислам әлі де спортта өзін түгел ашпады. Ислам Дагестан тауларының қыраны болып, алдына кезіккен қарсыластарының барлығын сағын сындырып келе жатып, жауырыны жерге тиген кезі де есте қалды. Ол туралы алда айтатын боламыз. Алғашқы үлкен жетістіктерінің бірі самбодан басталды. Дагестанның 2 дүркін чемпионы болған Ислам 2016 жылы әлем бойынша самбодан жарысқа барады. Бүкіл турнир бойынша Ислам ұтылмай шықты. Жолында тұрған қарсыластарын сан соқтырып, ауыр соққылармен көзге түсті. Алайда оған жақсы қарсылас бола білген армян палуаны Владимир Егаян болатын. 2011 жылдың 2 маусымында төрешілердің шешімімен Ислам жеңіске жетті. Бірақ та бұл мансабындағы ең алғашқы қиын қарсыластардың бірі болды. Fight Spirit, город Колпино, воспитанник клуба имени Гаджи Махачева. Встречайте, Ислам Махачев! Ислам мықты тәжірибе алып, 2013 жылдың 9 сәуірінде француз Мансур Барнауиге қарсы шықты. Ол кезде жаңа болашағы зор M1 Global лигасына ауысқан болатын. Француз өзінің епті соққыларымен танымал болатын. Абдулманап Нұрмағамбетовтың бастауымен шыққан Ислам өзіне сенімді болды. Алғашқы сәттерден бастап Барнауи тіземен жақсы соққылар жасаса, Ислам оған тейкдаунмен жауап қайтарды. Бірінші раундтың соңғы жағында Ислам жайлап шаршап қалса да, бір орында тұрып қалмай есепсіз соққылар жұмсады. Француз болса ыңғайсыз тіземен соққылар жасады. Келесі раундта Исламның екінші тынысы ашылғандай бірден тейкдаун жасап партерге шықты. Өзінің ыңғайына келтіре алмай жүрген Ислам Барнауидің үшбұрышына түсіп сытылып шығады. Бұл тең жекпе-жекте соңғы 5 минут шешуші болды. Сондықтан да екеуі де барын салды. Француз үшбұрышқа қайта салып көргенмен Ислам шамалға берілмеді. Оған жауап ретінде жақсылап тұрып партерге шықты. Жекпе-жек соңында төрешілердің шешімі бойынша Исламның пайдасында болды. 2013 жылдың 21 тамызында бразилиялық Рандер Жуниоға қарсы шықты. Махачев күрес амалдарымен жығып, аяқпен жақсы соққылар жасап, өз үстемдігін жүргізді. Жекпе-жек соңында бірыңғай төрешілердің шешімімен жеңіске жетті. Оның әр жекпе-жегі өзін шыңдай түсіп, жанкүйерлері бақылап, қателіктермен жұмыстанды.
Ингушетияда болған M1 Challenge 49-шы турнирінде келесі жаңа қарсыласы әмбебап Юрий Ивлев болды. Араларындағы жас айырмашылығы көп болғанымен дагестандық қыран армбарға салып жекпе-жектің нүктесін қойды. Көп ұзамай 2 айдан кейін қайта жаңа қарсыласын тауып кезекті жекпе-жегіне көшті. Бұл жолы хорват Ивица Трусчик болды. 3 раунд бойы үздіксіз үстемдік жүргізген Ислам хорватты әбден мүжіді. Соңында ұзаққа создырмай жеңіске жетті. 11-ші жеңісінен кейін Исламға көптен күткен атақты UFC-ден келісімшарт келді. Әлемнің ең үздік лигасына жолдама алып, мұхиттың ар жағын бағындыруға кетеді. Исламды бірінші болып қарсылап алдынан шыққан жігіт Лео Кунц. Оның есебінде 3 жеңіліссіз серия болатын. Бірақ та 4-ші рет жеңіске жету арман болып қала берді. Дагестандық қыран дзюдо әдісімен лақтырып, соққылармен алмасып, соңында бэкмоутпен жекпе-жекті уақытынан ерте аяқтады. Ислам солай UFC-дегі ең алғашқы жеңісіне қол жеткізді. Бірақ та келесі қарсыласы жеңістің дәмін сездірмей, Исламды ауыр соққымен құлатты. Ол Адриано Мартинес. Қазіргі таңда Махачевті ұтқан жалғыз қарсылас. Махачев жеңілістің ащы дәмін сезсе де, оған көніп сағы сынбады. Ол ары қарай қателіктермен жұмыс жасап, жаңа қарсыластардың жолын ұрады. Крис Уэйт пен Ник Лэнсті жеңіп, тығыншықтай Глейсон Тибауның басын жұмсақ жастыққа қаратты. Келесі қарсыласы топ 15-тің тізіміндегі канадалық жігіт болатын Кейджон Джонсон. 4 жеңіліссіз сериямен келе жатты. Дагестандық күресте сөзсіз үстемдігін жүргізіп, шапшаң армбарға шығып, раундтың аяғына жеткізбей жеңіске жетті. 2019 жылы Арман Царюкянмен кездесу өткізді. Бұл жекпе-жек күрес стилінде өтті, себебі екеуі де партерда өте жақсы палуандар еді. Бұл ауыр жекпе-жек болды. 3 раундтың соңында төрешілердің шешімімен Ислам жеңіске жетіп, Арманның 12-ші жеңіліссіз сериясын үзді. UFC 242-де Исламға салмақты қарсылас түсті. Салмақ жағынан емес, яғни бұл қарсылас Тасманияның шайтаны деген лақап атымен танымал джиу-джитсудан әлем бойынша чемпион болған Дэви Рамс болды. Бұл жігіттің 4 жеңіліссіз сериясын дагестандық қыран тоқтатты. Махачевтің епті қимылдары және соққылары өтімді. Ең соңғы раунд Исламға пайдасына келді. Көзде бұрған бір соққысы жағын сипап, қарсыласын жерге сұлатты. Махачев тағы да жеңіске жетіп, топ 5-ке көтерілуі керек болатын. Өкінішке орай, пандемияға байланысты Исламның жекпе-жектері 1,5 жыл тоқтатылып тұрды. 2021 жылдың 6 наурызында кезекті жекпе-жегі UFC 259-да жалғасын тапты. Оның атақты қарсыласы нокаутер Дрю Добер болатын. Американдық бұл жігіт соңғы 3 жеңіліссіз сериясында қарсыластың 3-еуінде жарығын сөндіріп кеткен. Дэн Хукер де Исламның кезекті жеңіліс тапқан қарсыласына айналды. Жаңа Зеландиялықтың мықты ұрып құлататын соққылары бола тұра, барлық қарсыластарын жығып келе жатып, жеңіл соққыны өткізіп, Исламның ыңғайлы әдіс жасауына себепші болады. Өзінің бұрышында орналасқан Хабибтің қолдауымен Кимура әдісін қолданып жеңіске жетті. Солай ол жеңіл салмақта рейтинг бойынша 4-ші орынға көтерілді. Дэнни Уайт Исламға тағы бір жақсы қарсылас дайындады. Ол Бобби Грин, патша атты лақап атымен танымал. Оның соққылары ауыр бола тұра, Исламға қарсы ештеңе бітіре алмады. Жекпе-жекті өз бақылауына алған дагестандық соққылар жаудырып, төрешінің араласуымен тоқтатты. Солай 10 жекпе-жектің барлығында жеңген Ислам Чарльз Оливейраның мықты қарсыласы атанды. Чарльз Оливейра 11 жекпе-жегінің 10-ын уақытынан бұрын аяқтаған. Соның ішінде жеңіл салмақтағы әлемнің ең үздіктері болатын. Олар Кевин Ли, Майкл Чендлер, Дастин Порье, Джастин Гейджи сияқты жігіттерді өз жолынан тазартып тастады. Champion and the number 4 ranked lightweight contender in the world, Islam Makhachev.
жақсы бастамамен бастап партерге алды. Оливейра болса үш-бұрыш әдісіне алып көрді, бірақ нәтиже шықпады. Жігіттер тіземен де жақсы соққылар алмасып көрді, ал Ислам болса партерге ала жөнелді. Қарсыласына ауыр соққылар жұмсап, соңғы 5 минутта өзінің бақылауында ұстады. Екінші раундта стойкада соққылар алмасып, бір соққысы Оливейраның будильнигін айырып тастады. Құлаған қарсыластың үстінен салмақпен жатып, қолмен үш-бұрыш әдісін жасап, жекпе-жекті ертерек аяқтады. Осыған дейінгі ауыр соққыларды өткізбеген Чарльзді жеңіп, чемпиондық белдікті бауырына табыстады. Сол түні бүкіл Дагестан жұрты қуанып, осыншама еңбектің ақталғанын көрді. Егерде соңғы қарсыласын жеңсе, әлем бойынша бірінші орынға көтерілетін білген Ислам Александр Волконовскийге қарсы жекпе-жекке дайындығын бастап кетті. 2023 жылдың 11 ақпанында UFC 284-те Австралияда екі мықты кездесті. Волконовскийдің есебінде 10 жыл ұтылмай 22 жеңіске жеткен нәтиже бар болатын. Австралиялық жекпе-жектің барысында прессинг жасағанмен Исламның жауаптары дайын тұрды. Екеуі де партерда тұра соққылар алмасып жақсы іс-қимылдармен көзге түсті. Төрешілердің бірыңғай шешімімен Ислам жеңіске жетті. 24 қазанда Ислам Оливейрамен кездесуі керек болатын, бірақ ол жарыс жолынан шығып қалды. Осы кезде Александр Волконовский бұл жекпе-жекке шығуға қарсы еместігін білдіріп, атақты Абу Дабиға дайындалды. UFC 294-те Ислам түбегейлі нүктесін қойып тастауға бекінді. 21 қазан 2023 жыл. Сол күні октагонға Исламның бауырлары шығып, қолдау білдіретін жанкүйерлер де аз емес еді. Волконовский жақсы дайындықпен келіп, өзінің бұрынғы алажағын алып кетуге тырыспақшы. Бірінші раунд басталды. Махачев тіземен соққылар жасап үлгерді. Лоу-киктармен де теуіп қарады. Ал Волконовскийден нәтиже байқалмады. Бірінші раундтың бітуіне 2 минут қалғанда Ислам сол аяқпен хайкик жіберіп, Волконовскийді тәтті ұйқыға жіберді. Солай уақытынан ерте бітірген Ислам жеңіске жетіп, UFC тарихында өз атын алтын әріппен жазып қойды. Жеңіспен жеңілістің қатар дәмін сезген дагестандық қыран өзінің UFC жолында биік шыңына жетіп самғап келеді. Исламға алдағы жекпе-жектеріне сәттілік тілейміз. Pussytem, diskoteka na veka na teka na mumai. Pussytem, diskoteka na veka na teka na mumai ma. Pussytem, diskoteka na veka na teka na mumai. Biz de pussytem.